Шымкенттіктердің инфрақұрылымы мен қамту жағдайы қандай? Жуырда ғана Шымкент әкімі Абай ауданының тұрғындарымен кездескен болатын. Аудан халқы электр жарығы, табиғи газ секілді өзекті мәселелерді айтты. Бірақ тұрғындардың игілігі үшін жасалып жатқан жұмыстарда жетерлік көрінеді. Мәселен, ауыз суды тасып ішетін Ынтымақ 2 және Батыс елді мекенінде бұл проблема шешімін тапты. Алдағы бейнематериалда. Абай ауданына 2014 жылы қосылған және жаңадан пайда болған 10 елді мекеннің негізгі проблемалары инфрақұрылым мәселелері болған. Алайда 2020 жылы қысқа мерзімде 461 миллион теңгеге жобалық сметалық құжаттар әзірленіп, құрылыс жұмыстары қарқынды жүргізіліп келді. Нәтижесінде көптеген шаруалар атқарылып, биыл бірқатар елді мекендер ауыз су және электр жарығына қол жеткізіп отыр. Бұл жерде тұрып жатқанымызға 6 жыл 7 жыл болды. Осы уақытқа дейін жаңадағы әкімшіліктен бізге тасымалдап су алып келетін. Мына 2020 жылдан бері мына мелиатор мердігер мекемесі біздің осы Батыс шағын ауданында жаңадағы су жүргізу жұмыстарын бастап, осы 2021 жылдың ақырында мынау су кіргізіп берді. Және де мынау мемлекеттік газ және электр жүйесі дейді, солды тартып жатыр. Құда қаласа басшыларымыз келіп, халықпен етене тығыз байланыста жүргізіп, жаңдегі электр жарығын кіргізу мәселесін сәл бір жылдамдатып кетті 2022-нің ортасына қарайға. Ынтымақ 2 елді мекені де өткен жылдың соңында сапалы ауыз сумен толық қамтылды. 2020-2021 жылдар аралығында бюджеттен ауыз суға 9,9 миллиард, электр жарығына 3,4 миллиард, табиғи газға 767 миллион теңге бөлінген. Ал магистралды газ тарату жүйесі бойынша Агрес 3 станциясының құрылыс жұмыстары аяқталған соң аталған елді мекендер толығымен табиғи газға қол жеткізеді. Су бірде машина бұзылып кешігеді, бірде кешікпей сала келетін. Ал светіміз жел болса өшіп қалатын. Ал қазіргі уақытта светіміз де бір қалыпты, суымыз да жақсы келіп жатыр. Таза су, рахмет. Орнымен шешіліп жатыр. Өткенде шамалы бірек проблемалар болған, ол айтты. Өткенде осы жерде келіп жиналыс жасалған Мұрат Айтенов мырза бәрін шешеміз деді. Сол кеше маршрут уақытта азырақ жүріп атыр еді, қазір уже қосыпты, бәрі жақсы болды. Қазіргі таңда ауыз суға тоқталатын болсақ, 2022 жылдың 1 қаңтарындағы жағдай бойынша Абай ауданында ауыз сумен қамтылу деңгейі 98%-ға жетті. 2021 жылға дейін бізде 8 елді мекенде тасымалды су пайдаланатын елді мекендер болған. Тасымалды судың бәрі тоқтатылып, қазіргі таңда тұрғындар 24 сағат үздіксіз таза ауыз суға қол жеткізді. Газ бойынша бізде қазіргі таңда Солтүстік саяжайда Ынтымақта газ құрылыстар жұмыстары жүргізілуде. Одан бөлек 2021 жылы Алтынтөбе тұрғын алабының газ құрылыс жұмыстары аяқталды. Қазіргі таңда Агрес 3 құрылыс жұмыстарының аяқталуына байланысты тұрғындарға газды беру енді басталады. Бұдан бөлек, биыл тұрғындарды сапалы қуат көзімен қамту мақсатында жарықтандыру және көшелерге асфальт төсеу жұмыстары жүргізілетін болады. Салтанат Рүстембек, Нұрқанат Жарылқап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.